Саламатсыздар, аяулы ұстаздар, құрметті оқушылар, ата-аналар, қадірменді қонақтар. Добрый день, уважаемые учителя и ученики гимназических классов. Здравствуйте, гости сегодняшнего мероприятия. Good morning, dear teachers and students of gymnasium. Welcome to our today's party. Бүгінгі мектеп гимназия өмірінде дәстүрге айналған гимназистер күні атты салтанатты жиынымызды ашық деп жариялаймыз. Оқу білім жанған шырақ ойласаң, үйренерсің іздеп көрсең қоймасаң, қу өнерді бу беліңді жігер сал, пайдаларсың, қау жанарсың, тоймасаң деп, Жүсіпбек Аймауытовтың жыр кестелері қазіргі білім беру жүйесінде бәсекеге қабілетті ұрпақ дайындауды көздегендей. В своем послании народу Казахстана глава государства Касым-Жомарт Кемелевич Токаев отметил необходимость совершенствования конструктивных путей общественного развития, экономики, науки и образования. А путь к знаниям начинается со школы. The land of school has no desks and books, but has no fences, hills and brooks. The children have lived every day, even they had rather play. But the teacher, quite content, is a king or president. And I want to say that our school gymnasium teaches and prepares future kings and presidents. Бүгінгі кешіміздің қадірлі қонақтарымен таныс болыңыздар. Жеке кәсіпкер Амалбай Бержан ағамыздың анасы Каримова Зерегүл апамыз. Мектеп түлегі облыстық мәслихат депутаты Төлебеков Бекжан Маратұлы. Ақбұлым ауылы аппаратының бас маманы Тумақбаев Еркін Жақсылыұлы. Школа-гимназия как новая модель общеобразовательной школы и ключевое звено системы непрерывного образования упорно трудится над углубленным образованием и национальным воспитанием детей. The school gymnasium is a new model of general education school and the main link in the system of education is working hard to provide students with a deep and thorough education and national upbringing. Гүлнапки, Маралапки, осы гимназияға байланысты қандай қызықты ақпараттар білесіздер? Гимназия жалпы орта білім беретін оқу орны. Оқушыларды олардың бейімділігіне сәйкес тереңдетіп, сала бойынша дифференциалды оқытуды көздейтін негізгі және қосалқы жалпы білім беретін бағдарламаларды жүзеге асырады. Алғаш 1538 жылы Страсбург қаласында ұйымдастырылды. Қазақстанда гимназиялар 19 ғасырдың ортасынан бастап ашыла бастады. Әулиеата ерлер гимназиясы, Верный ерлер гимназиясы, Семей ерлер гимназиясы, Қостанай гимназиясы ашылған екен. Маралапке, мен сізбен толықтай келісем, бізге гимназия сөзі Ресей империясы арқылы келді. Ал Ресейге өз кезегінде поляк және неміс тілдері арқылы латын тілінен 17 ғасырда келген болатын. 1667 жылы мәскеуліктер патша Алексей Михайловичке гимназия ашу туралы өтініш білдіреді. Онда еңбекқор скудейлер грамматикалық амалдарды славен, грек, латын тілдерін басқа да ғылыми даналықтарда меңгеруі тиіс болатын. 1762 жылдан бастап гимназия сөзі сөздіктерден кездесе бастапты. Өте жақсы, керемет. Оқушылар өте пайдалы мәліметтермен танысы деп ойлаймын. Олай болса келесі кезекте тамаша бір әнге кезек берсек, Омар Барылкеннің орындауында
тәуелсіздік толғауы. Қабыл алыңыздар. Рахмет, балерге деген қошеметтеріңіз. Мектеп, гимназияда әр баланың біліміне, ерік-жігеріне деген сенімін қалыптастыруда түрлі іс-шаралар ұйымдастырып отырады. Дәстүрге айналған тапсырмалардың бірі жоба қорғау. Биылғы жоба тақырыптары қазақ халқының ұлы тұлғалары туралы болмақ. Олай болса, сахна төріне бірінші болып 5-ші А сыныбы сынып жетекшісі Сағындықова Айнұр. Жоба тақырыбы Мариям Хакимжанованың туғанына 115 жыл. Мариям Хакимжанова 115 жыл. Мариям Хакимжанова 1960 жылдың қараша айында Қостанай өңірінің мезгіл дейтін қайынды бақтарында дүниеге келген. Хакимжан мен Төлегеннің отбасында Едірес Ахметжан дейтін ұлдарынан кейін асқа күткен қыздары. Ол кішкентай кезінен ақындыққа құмар болған. Ақындықпен бірге аудармашыл ретінде елге танылған. Еңбек жолы Абай атындағы Қазақ педагогика институтының жанында ашылған жұмысшылар факультетін бітірген. Әйел теңдігі журналында әдеби зерттеуші, хатшы болып жұмыс жасаған.
Орынбор облысы Адамовка ауданы екпінді газет бөлімі меңгерушісі, Қазақ жазушылар одағында халық ақындар бөлімінің меңгерушісі, Қазақ жазушылар тіл және әдебиет институтында кіші ғылыми қызметкер, Республика кітап палатасында Жаңа өмір журналында, Қазақстан мемлекеттік көркем әдебиет баспасында аға редактор қызмет етіп атқарған. Шығармашылығы 1929 жылы тұңғыш өлеңі жазылған. Алғашқы жинағы Жеңешемнің өлеңдері 1935 жылы. Кеңес одағының батыры Мәншүк Мәмбетованың еңбегі өмірі жайлы Мәншүк поэмасы жарыққа шыққан орыс тілінде. Ең танымал шығармалардың бірі 1953 жылы Ана махаббаты, Ана көктемі 1963 жылы. Күн туралы аңыз 1970 жылы. Бөбегім менің өлеңі 1959 жыл және тағы да басқа 30 шақты өлең поэмалары жазылған. Мариям Хакімжанова тек қана ақын емес, ол әңгімешіл, шебер, очеркші, әдебиет зерттеушісі және белгілі қоғам қайраткері. Ол еңбек қызыл тумен 2 рет, құрмет белгісі мен ордендермен бірнеше рет марапатталған. Мариям Хакімжанова туралы жыр да сырда таусылмайды. Әбділда Тәжібаевтың Мариям Хакімжановаға арнауы. Қайғырдың саспадым, қуандың таспадым, қызғана білмедім қызығын басқаның. Шықпаса бүгінгі бастаған дастаны, күні ертең тағы да қайтадан бастадың. Бал салған арадай сүйектің ұянды, қай ана өзіндей тәтті бал жей алады. Мен бүгін мақтаныш етемін Мәкентай, ой тапқыш қалам екпей тартқыш сияқты. Және тағы да басқа ақындар Мариям Хакімжановаға арнауларын арнаған. Бұл суретте Мариям апа мен сүйікті немересі Айгүл. Мариям Хакімжанова Сара Монжасаровамен. Бұл суретте Мариям апа мен келіні Амина достар мен достардың арасында. Мариям Хакімжанова тағы да басқа ақын жазушылардың оқырмандардың арасында. Назарларыңызға рахмет. Енді мен сіздерге Мариям Хакімжан қызының бөбегім менің өлеңін оқып беретін боламын. Өмірдің ащы тұщысын сен үшін көрдім бөбегім, көрмеген қайдан түсінесің, жатпаймын айтып себебін. Аялап сені өсірдім, болсын деп жақсы азамат, еркелігіңді кешірдім, ерсінді айтып саралып, арқалай жүріп, ауыр жүріп, жетектеп сені оқыттым. Алдымда бар деп зор үміт, жеткенімді көп күттім, ақыры жетті дегенде азамат болдым саналы. Анам бар қымбат мененде, сүйбіл отан анаңды. Өмірлік қазына сарқылмас мектептен алған білімін. Оқытқан сені кәрі ұстазым еді ол менің. Оқиды сонда келер жас, оқиды сенің бөбегің. Қартаймайтын сол ұстаз, өсе бермек өлең. Жақсы, рахмет. Мариям Хакимжанова туралы құнды ақпараттар білдік деп ойлаймын. Келесі сынып 6-шы А сыныбы. Сынып жетекшісі Абдуллаева Нұргүл. Жоба тақырыбы Жамбыл Жабаевтың туғанына 175 жыл. Мен 6-шы А сынып білім алушысы Дүйсенғали Балауса. Жоба тақырыбы Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығы. Жамбыл Жабаев 1846-1945 жылдары өмір сүрді. Қазақ халық поэзиясының әйгілі тұлғасы, өлең сөздің дүлдүлі, жырау, жыршы. Туған жері Жамбыл облысындағы Жамбыл тауының етегі. Топырақ бұйырған жері Алматы облысындағы Ұзынағаш елді мекені. Шыққан тегі ұлы жүз, шапырашты ішіндегі ике ируы. Жамбыл Жабаев ұлы ақын, жыршы, жырау. Жасынан өлең жырға қанып өсіп, Сүрінбай Арынұлы сияқты жыр даңғылынан тәлім тәрбие алған. 100 жыл өмірінің 85-ін өлең жырмен арнаған. Жамбылдың шығармашылары 19 ғасырдың 70 жылдарында бастаған. Бұл қазақ халқы үшін өте ауыр кезең еді. Осы жылдары Ресей империясы бүкіл қазақ халқын түгелдей отарлаған болатын. 1916 жылы ұлт азаттық қозғалысына Жамбыл ақын белсене қатысты. Өзінің жалында үндеу жолдарын сол қозғалысына Жамбыл арнап шығарды. Кеңес дәуірі жылдарында Жамбыл қоғам өмірі мен ілім үлесіне жылады.
мемлекет басшылары мен партия көсемдері қарата айтқан жылдарында жалпы мемлекеттік мәселелерді көтерді. Екінші дүниежүзілік соғыс тұсында Кеңес одағында Жамбылдан дәрежесі мәртебесі биік ақын болған жоқ. Жамбыл есімінің әлемнің шартарабына танылған тұсы да осы кезең еді. Ақын жырларында майданда әр көзінің тірі ұлттан құралған жауынгерлердің бәрінің де жүрегіне жетіп жігерін қайрады. Жамбыл көзінің тірісінде КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты атағын алып, өзінің де халқының да даңқын дүниеге паш етті. 1945 жылы 22 маусымда Жамбыл 100-ге қараған шағында Алматы қаласында қайтыс болды. Мигранттық өлеңім. 1940 жылдың басында кәрілік атты өлеңінде босатып буынның шегелерін сыпырып тұла бойдан күшімді алды деп кәрілікке мойын бере бастаған ақын Кеңестер одағына фашист Германия тұтқиылдан шабуыл жасағанда қаламын қолға алып, қайтадан қайраттана жігерлене түсті. Бұл тұста Жамбыл ақын жауға қаламмен қарсы шығып, ата жаумен айқастық, өлім мен өмір және тағы да басқа сынды әрбір өлеңнің жауға оқ етіп жаудырды. Кеңес жауынгерлеріне қайратына қайрат, жігеріне жігер қосқан өлеңдерінің ішінен ленинградтық өлеңін ерекше атауға болады. Ленинградтық өлеңім мақтанышым сен едің, не өзенің сүйкімді құлағымдай көремін. Жаудан қалып Ленинград жаралған жоқ көңделі, жасағанмын өмірді жау біткелі жеңгелі. Ұрпаққа үлгі болыңдар заманының өрнегі, ата бабаң баяғы аян еді Жамбылға. Қарсы аттанды жауға жұрт, көтерілді қалың ел. Жау батпаны жатыр деп қайысқан жоқ біздің бел, келген жауды түйіліп. Жеңген елдің бұрында жау сүйегі үйіліп, қалған өзен қырында, уа қаһарман өлеңім, мақтанышым беделім, қаласындағы ленинің жайып қыран өлеңім. Жақсы, рахмет. Жамбыл атамыз туралы өмірі мен шығармашылығында толыққанды ақпарат ала білдік деп ойлаймын. Келесі сынып 7-ші А сыныбы, сынып жетекшісі Нұржауова Ұлмира. Жоба тақырыбы Ахмет Байтұрсынұлының туғанына 150 жыл. Мен Баймырза Беспаев мектеп білім алушысы Дүйсен Сымбат. Жоба мақсаты Ахмет Байтұрсынұлы, ақын, аудармашы, ғалым. Ахмет Байтұрсынұлы, ұлтқа деген қазақ баласы жұмысын істей берсе, ұлт жұмысы ұлғайып толықпақшы. Ахмет Байтұрсынұлы 1873 жылы қазіргі Қостанай облысы 18 қаңтарда қазіргі Қостанай облысы Торғай қаласындағы Сартыбек ауылында дүниеге келген. Және де Ахмет Байтұрсынұлы табиғатынан алғыр зерек бала болған. Ахмет Байтұрсынұлы 1882-84 жылдар аралығында көзі ашық, көкірегі ояу, хаттан ұялды. Және де Ахмет Байтұрсынұлы өзінің еңбектерін осы қазіргі жасқа ұрпақ қылып қалдырған. Және де Ахмет Байтұрсынұлы 1886-91 жылдар аралығында өзінің еңбектерін жұртқа жария қылған. Және де 91-95 жылдар аралығында Орынбор қаласындағы мұғалімді даярлайтын мектепте білім алды. Ахмет Байтұрсынұлы ірі қоғам қайраткері, өзінің атынан көптеген әдеби ғылыми еңбектер қалдырған. Және де өз замандағы әрі ақын, әрі аудармашы, әрі жазушы болды. Ахмет Байтұрсынұлы 1909 жылы Санкт-Петербургте шығарылған алғашқы аударма кітабы 40 мысал. Ол өзінің Крыловтан аударылған кітап болып табылды. Және де Ахмет Байтұрсынұлы 1911 жылы Орынбор қаласында Маса атты өлеңдер жинағы шығарылды. Ақынның алғашқы өлеңдері 40 мысал, аударма кітабы Крыловтан аударылған. Бұл кітапта ақын жұрттың надандығын, енжарлығын, жұмысқа деген жалқаулығын сынға алынған. Және де 1911 жылы Орынбор қаласында Маса атты өлеңдер жинағы шығарылды. Бұл өлеңде халық адам Ахмет Байтұрсынұлы ақынның енжарлығын, жұмысқа марғаулығын, және де оқуға шақыру, білімге шақыруға ұмтылу болды. Және де Ахмет Байтұрсынұлы кеңес өкіметі тұсында коммунистік идеология аласапыранның салдарынан 1929 жылы тұтқынға алынып, 1936 жылы елге қайтып оралғанымен, өкінішке орай 1937 жылы қайта тұтқындалып, 1938 жылы халық жауы деген атпен атылады.
Ол атылғаннан кейін оның аты, есімі және де өлең жинақтары жұртқа елге жабық болады. Тек Қазақстан Республикасы тәуелсіздік алғаннан кейін бар. Оның 1988 жылы ол ақталып, еңбектері, жұмыстары барлығы елге ашық жария болады. Және де Ахмет Байтұрсынұлы тілші ғалым ретінде қазақ тілінің табиғатын, өзгешеліктерін, терминдерін және де араб әліпбиі жайында қазақ тілін оқыту барысында көптеген мақалалар жасады. 1926 жылы Бакуде болған түркітанушы бүкіл одақтық бірінші съезіне қатысып түркі тілдердегі терминология жайлы деген тақырыпта баяндама жасады. Және де Ахмет Байтұрсынұлы балалардың оқыту сауатын ашуға көптеген үлесін қосқан. Және де ол осы мақсатта оқу құралы, тіл құралы және де ересектердің сауатын ашуға және де жаңа әліпби сонда көптеген өзінің еңбектерін шығарған болатын. Және де қазақ тілінің грамматикасын, фонетикасын талдауда тілдің типологиялық ерекшеліктері және де өзіндік даму барысында ескерту принципін ұстады. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ тілін 20 ғасырдың бас кезінде іргетасын қалады. Және де қазақ жазуының реформаторы болды. Және де сөз соңында сіздерге Ахмет Байтұрсынұлының оқуға шақыру атты өлеңін ұсынамын. Оқуға шақыру. Балалар, оқуға бар шаппа қарап. Жуынып келіңдер шапшаңырап. Шақырды тауық мана әлде қашан жарқырап, күн терезеден күн жалтырап. Адамда ұшқан құста жүрген аңда, жұмыссыз тек жүрген жоқ ешбір жанда. Шақырды, және де кішкене қоңызда жүргін сүйреп, барады араларды ұшып алға. Күн ашық, тоғайлар шат ыңжың орман. Оянып, жан мақұлық түнде қонған. Шығады тоқылдақтың тоқ-тоқ даусы, сарғарған, сарғалдақтың сыңғырлаған. Өзенде балықшылар ау қарап жүр. Тоғайда қорақ даусы ыңжың орған. Аллалап, ал кітапты қолдарыңа, құлдарың құдай сүймес жалқау болған. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, рахмет. Келесі сынып 8-ші А сыныбы сынып жетекшісі Байтіләзи Азиза. Жоба тақырыбы Әлихан Бөкейхановтың туғанына 155 жыл. Қарсы алыңыздар. Бүгін қазақтың көрнекті қоғам қайраткері, ғалым публицист Әлихан Бөкейхановтың туғанына 155 жыл. Әлихан Бөкейхан 1866 жылы Әлихан Бөкейхан 1866 жылы 5 наурызда Әлихан Бөкейхан 1866 жылы 5 наурызда Семей облысы Қарқаралы өзінің Тоқырауын болысының нөмір 7 ауылында, яғни қазіргі Қарағанды облысында дүниеге келген. 1890 жылы Омбы қаласының экономикалық училищесін бітірген. 1890-1894 жылдары Санкт-Петербургтегі Орман институтының факультетінде оқыды. Оқуын бітіргеннен кейін Омбы ауыл шаруашылық мектебінің математика пәнінен мұғалімі болып жұмыс істеді. Әлихан Бөкейханов және оның жақын серіктестері Міржақып Дулат, Ақпаев, Тынышбаев, Досмұхамеджанов және де басқа да көрнекті қайраткерлердің ғылыми және саяси қызметтері қазіргі мемлекетті дамыту жолындағы алғашқы тарихи және тәуелсіз қозғалыстардың бірі болды. Әлихан Бөкейхан сол кезде тарап кеткен дума мүшелерінің артынан еріп, Финляндияның Выборг қаласына барады. Выборг үндеуіне қол қояды. Сол себепті оны жазалап 3 айға Семей түрмесіне қамайды. Бірақ оны абақтыда 8 ай ұстайды. Абақтыдан босатылғаннан кейін Самараға жер аударып, сол жерде 1908 жылдан бастап 1917 жылға ақпан көтерілісіне дейін болады. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың оң жағалауында орналасқан резиденциясы Елбасы кітапханасында арнайы экспозиция бар. Онда авторлардың бірі Әлихан Бөкейханов қатысқан Қарқаралы петициясы ерекше орын алады. 14.500 адам қол қойған құжатта қазақ халық отырған жерлерді мемлекет қазақтың атына қазақтың меншігі дегенді мойындату және қазақ балалары білім алатын бастауыш мектептерді ана тілін енгізу, ана тілінде жазусызды үйрету, қазақ тілінде газет шығарып, іс жүзіндегі құжаттарды қазақ тілінде жүргізу болды. Осы кезеңде Әлихан Бөкейхановтың белсенді қызметтері басталады. Ол орыс географиялық қоғамының Батыс Сібір бөлімшесінің басты мүшесі болып саналады. 1905 жылы күз айында Әлихан Бөкейханов Семей облысы қазақтарының атынан Ресей мемлекеттік бірінші думасында депутат болып сайланады. Ақпан төңкерісінен кейін Әлихан
сұхбат төңкерісінен кейін Әлихан Бөкейханов ұлт азаттық көтерілісіне де қатысады. Ол төрағалық еткен Алаш партиясы үшін жаңа жобалар ыңғайлырақ болады. 1917 жылы партия мүшелерінің саны 5000-ға жетеді. 1917 жылдың желтоқсанында екінші жалпы қазақ съезі өтіп, Алаш автономиясы жарияланып, Әлихан Бөкейхан қазақ республикасының алғаш төрағасы болып жарияланады. Бірақ Алаш автономиясының тарихы өте ұзақ болған жоқ. Оны 3 жылдан кейін, яғни 1920 жылы большевиктер басып алып жояды. Солайша олар большевиктердің жеңгенін мойындаған болса да, олардың төрағасы мен билігіндегі адамдарын 20-30 жыл қуғындап ату жазасына кеседі. 1937 жылы 26 маусымда сот өтеді. Тергеу 3 айға жүргізіліп, 1937 жылы 27 қыркүйекте сот болады. Әлихан Бөкейханов 71 жаста еді. Сол сот кезінде Әлихан Бөкейхановты террористік ұйымға қатысы бар деген атақпен ату жазасына кеседі. Оны ақтап алуға жарты ғасыр уақыт кетеді. 1989 жылы 14 маусымда КСРО сот басшылығының арқасында Әлихан Нұрмұхамедұлы жазасыз деп есептеледі. Елбасы кітапханасы резиденциясында осы Әлихан Бөкейханов туралы және Алаш ордасы туралы көптеген бір қатар шығармалар бар. Оларға мысал келтіретін болсам, Мантыненконың Алаш орда және Жұтыбайдың Алаш қозғалысы, Есенқара қызының Алаш Ақжол атты кітаптары бар. Олар 25 томнан тұрады. Жақсы, рахмет. 8-ші А сыныбы деген қошеметтеріңіз. Келесі. Арда оңайды. 8-ші А сыныбы оқушының Әлихан Бөкейхановқа арналған арнауым бар. Жошының төре тұқымға Әлихан қазақ баласы, Алаштың алтын арнасы, бар мекен бір адамның осы сөзге таласы. Публицист және аудармашы, ұмытып оны қалмашы, тіл намысын қолға алған, аңыз адам, нұр адам, ұмытпай Алаш ерлігін, болашаққа бас қадам. Алашты алып есіңе, беріліп ұлтша сезімге, жеңісті алып сөзіңе, орысқа отар кезінде, қан мен термен келген сый, ұғынсаң ер түсіне. 155 жыл өтіпті туғанына Әлихан адамның, тойламыз бүкіл халық боп, мерейтойын аңыз адамның. Өте жақсы, рахмет. 8-ші А сыныбы деген қошеметтеріңіз. Келесі сынып 8-ші Б сыныбы. Сынып жетекшісі Қамбарбекова Айгүл. Жоба тақырыбы Ыбырай Алтынсариннің туғанына 180 жыл. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі кешке келген құрметті қонақтар мен құрметті ұстаздар. Біз 8-ші Б сынып білім алушылары Ағасердар Гүлназ. Жобамыздың тақырыбы Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығы. Жобаның мақсаты болашағына зор үміт артқан Ыбырай атамыздың шығармашылығына, жетістіктеріне шолу жасау және де қазақ жастары үшін жазып кеткен өсиетінің өзекті мәселе болып табылатынын көрсету. Біріншіден, қазақ жастары үшін жазып кеткен Ыбырай Алтынсариннің шығармашылығына, шығу тарихына, қызметіне шолу жасау және де нақыл сөздерін зерттеу. Үшіншіден, жыл бойы Ыбырай Алтынсариннің өлеңдерінің қоғамдағы рөлі мен маңыздылығын сипаттау. Жобадағы күтілетін нәтиже оқушылар біз жастар үшін жазып кеткен өсиетін дәріптеп, кейінгі ұрпаққа ұсынады. Ыбырай Алтынсарин, шын есімі Ибрахим, 1845-1889 жылдар аралығында өмір сүрген. Ыбырай Алтынсариннің шын есімі Ибрахим, кішкене кезінен білімге жолық болған, қазақтың ұлы ақыны, шығармашысы, этнографы және ұлы жазушысы. Ыбырай Алтынсарин негізінен біздің білім алуымызды көздеп мектеп ашқан ұлы тұлғалардың бірі. Ыбырай Алтынсарин 3-4 жасында әкесі Алтынсарыдан айырылып, атасы Балғожаның қолына өтеді. Туған жері Қостанай облысы, Қостанай ауданы. Және де атасы табысқа жетудің бірден-бір жолы білім алу деп біліп, Ыбырайды кішкене кезінен білімге жетелейді. Ыбырай Алтынсариннің қазақ жастары үшін танымал өлеңдерінің бірі «Кел балалар оқылып, оқу, білім бар жұрттар, ай достарым» және де түрлі өсиет өлеңдері. «Кел балалар оқылып» өлеңі. Кел балалар оқы. Бір Аллаға сыйынып, кел балалар оқы. Оқығанда көңілге ықылас пен тоқылып. Оқысаңыз балалар шамнан сұрақ жағылар, тілегенің алдынан іздемей ақ табылар.
Кел балалар оқылып, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылып. Істің болар қайыры бастасаңыз алылап, оқымаған жүреді қараңғыны қармалап. Кел балалар оқылып, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылып. Мал дәулеттің байлығы бір жұтасаң жоқ болар. Оқымыстың байлығы күннен күнге көп болар, еш тамақ жоқ болар. Осылайша ақын мал табу үшін оқу, білім алудың керегі жоқ деген ескі көзқарасқа үлкен соққы береді. Өмірдегі сарқылмайтын болмайлық білім алу екендігін айта келіп, білімге адамның қолы жету үшін ерінбей оқу, қажымай еңбек ету керектігін түсіндіреді. Ыбырай Алтынсарин өнер білім бар жұттар атты өлеңінде оқу, білім алудың негізгі мақсатын кеңінен сөз етеді. Өлеңнің негізгі идеясы қазақ қауымына озық мәдениетті елдерді үлгі етіп көрсету. Қорытындылай келе, Ыбырай Алтынсариннің ұрпағына қалдырған мұрасы ұлан ғайып. Небәрі жарты ғасырға жуық өмір кешкен ұстаздың еңбегі жан-жақты зерттеліп, ұрпағының керегіне жаралды. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, рахмет. Жоба тақырыптарын соңғы қорғаушы сынып 9-шы А сыныбына кезек берейік. Сынып жетекшісі Аяғанова Марал. Жоба тақырыбы Дина Нұрпейісованың туғанына 160 жыл. Мен 9-шы А сынып білім алушысы Маратбек Бардәулет. Біздің жобамыздың тақырыбы аты аңызға айналған күйші Дина Нұрпейісова. Күй өнері қазақ халқының ең құнды да бағалы мұраларының бірі. Қаны мен жанында күй ойнаған ұлтымызда тума таланттар кем емес. Сондай дарын иелерінің бірі Дина Нұрпейісоваға биыл 160 жыл толып отыр. Дина Нұрпейісова композиторшы, күйші, 1861 жылы Бөкей ордасының Бекетай құмы жерінде дүниеге келген. Әкесі Кенже беделді күйші болған. Әкесі қызын домбыра үнімен тәрбиелесе, анасы Жаниха бесік жырмен тәрбиелеген. Дина домбыра шертуді 5 жасында әкесінен үйренген, ал 9 жасында жетіп меңгеріп алған. Құрманғазы біздің жақын ағайынымыз еді. Мен оның көптеген күйлерін естігенмін. Әкем бірде оған менің қызымның домбыра шерткенін көр, егер көңілінен шығып жатса, шәкірт етіп ал деп өтініш жасаған еді, дейді Дина бір естеліктерінде. Дина Нұрпейісова тек қана Құрманғазының күйлерін ойнап қоймай, Дәулеткерейдің, Соқыр Есжанның, Әлкей сынды қазақтың көрнекті күйшілерінің күйлерін нақышына келтіріп орындаған. Ол көптеген домбыра сайыстарына қатысып, жүлделі орындарды иеленіп отырған. Осыдан кейін Қазақ филармониясына жұмысқа тұрып, қазақ өнерінің еңбек сіңірген қайраткері атағын иеленген. Мәскеуде өткен бүкіл одақтық жарыста 1-ші орын иеленген. Осы жылы ол Жамбыл Жабаевпен де танысқан. Ташкентте өткен Орта Азия елдерінің музыкаларында 3-ші күндіктің 10 күндігінде жеңіске жетіп, қазақ СССР-ның еңбек сіңірген халық артисі атағына иеленеді. Дина Нұрпейісова ең соңғы рет халық алдында 1951 жылы өнер көрсеткен. Ал 1955 жылы 31 қаңтарда Дина дүниеден өтеді. Мен Дина Нұрпейісова апамыз жайлы көптеген қызықты деректер жинадым. Дина Нұрпейісова апамыз 19 жасында тұрмысқа шыққан. Сол заман талабына сай отырып қалған қыз болып есептелінеді. Өзі де менің домбыраға деген қызығушылығым зор болды. Сол себептен тұрмысқа шығу жайлы кеш ойладым деп айтып отырады. Нұрпейіс бірінші күйеуінің есімі. Дина апамыз бірінші күйеуімен бар болғаны 5-ақ жыл тұрған. Оған төлқұжат берер кезде тегін сұраған. Ал қазақтың салт дәстүрі бойынша келін атасының есімін атай алмайды. Сол себептен менің ұлым Жұрынбай Нұрпейісов, мені де солай тіркеңіздер деген. Дина Нұрпейісова күйеуінен 3-ші баласына 2 қабат кезінде айырылады. Сол себептен баласының есімін Жұрынбай қояды. Қазақтың әмеңгерлік салты бойынша күйеуінің үлкен ағасы Нұралыға тұрмысқа шығады. Нұралыдан 10 бала көтереді. Алайда көбісі жастай шетінеп кете береді. Аштық жылдары Нұралы өзінің бірінші отбасымен қалады. Ал Дина балаларын алып Астрахань облысына көшіп кетеді. Сол жерде жүріп, құмыршық теріп, көже жасап, балаларын аштықтан аман алып қалған. Динаға әкесі домбыра шертуді әпкелерін сүйемелдеп тұру үшін үйреткен. Динаның әпкелері әнді өте жақсы айтқан. Динаға домбыра шертуді әкесі 5 жасында үйреткен. Ал 9 жасында Дина домбыраны жетіп меңгеріп, халық арасында домбырашы қыз деген атпен таралып кеткен. Құрманғазы Динаны алғаш рет 9 жасында кездестіріп, 19 жасына дейін өзінің шәкірті еткен. Динаны тұрмысқа шығар кезінде Динаға өзінің домбырасын сыйлап, батасын беріп, енді сен де өз күйіңді шығара аласың деген. Жамбылға сүйінбай 16 жасында бата берсе, Динаға Құрманғазы 19 жасында бата берген. Біз осымен қазақтың
бата менен ел көгерер деген мақалының текке емес екенін білетін боламыз. Дина 75 жасында Алматыға көшіп келіп, қазақ филармониясында жұмысқа тұрады. Қазақ домбырашылар мен күйшілер слетіне де қосылады. Динаның көптеген бірнеше балаларын соғысқа алып кеткен. Жұрынбай деген баласы 1916 жылғы тыл жұмыстарына алып кетеді. Сол жерде жүріп Жұрынбай қаза болады. Сол себептен Дина 1916 жыл деген күйлер жинағын шығарады. Динаның Әсемқоңыр атты күйі Батыс Қазақстан облысына тұрмысқа шығып кеткен Әсемқоңыр деген қызына арналған. Ол күйді қызын сағынып, зарғып отырып шығарған. Мен Дина Нұрпейісова жайлы қызықты деректерін бірнешеуін ғана жинай алдым. Болашақта өзімнің білімімді толықтырып, Дина Нұрпейісова жайлы әлі де тереңірек білетін боламын. Назарларыңызға рахмет. Сіздердің тыңдаған күйлеріңіз Дина Нұрпейісованың Науаи күйі болады. Көп рахмет. Жоба қорғаған сыныптарға алғысымыз шексіз. Қазір алдарыңызда 11-ші сынып оқушыларының өрлеу күйін тамашалаңыздар. Оқушыларымызға өнерлерің өрлей берсін деген тілек білдіргіміз келеді. Айналайын дарын бол, жақсы оқып ер жетіп, оқып ғалым бол, жанған оттай жалын бол. Әділ шешер әрісті, ақылың асқан дана бол. Шыбықтай өсіп шынар бол, білім жолын қуар бол. Төсбелгі тағу рәсімін орындау үшін гимназия сыныптарына қабылданғалы отырған бірінші сынып білім алушылары мен бірінші А сынып жетекшісі Сыдықова Дурия Жұмағалиқызын шақырамыз. Төсбелгіні тағу құрметпен Баймырза Бесбаев атындағы мектеп гимназияның директоры Сыздықова Гүлнар Құрманалиқызы мен кешіміздің құрметті қонақтарына тапсырылады.
Бүгінгі жиынның ең жауапты сәті ант тапсыру рәсімін гимназия сыныптарына қабылданушы бірінші сынып білім алушыларына береміз. Самым ответственным моментом сегодняшнего собрания является присяга обучающимся первого класса, поступившим в гимназические классы. The most important moment of today's meeting is that the swearing-in ceremony will be given to the first grade who will be admitted to the gymnasium classes. Biz birinchi A sınıf оқушылар gimnaziya sınıfına қабылдана отырып, мектеп қабырғасынан алған білімімізді одан әлі жетілдіруге армандаймыз. Мектеп қабырғасынан мектеп берілген мүмкіндіктен жіберіп алмауға армандаймыз. Әрқашанда адал болуға, әділ болуға және құрметтеуге армандаймыз. Мектеп ережелерін сақтауға және жетістіктеріміз бен мектеп даңқын көтеруге армандаймыз. Біліміміз бен қабілетімізді тәуелсіз Қазақстанға арнауға армандаймыз. Табиғатты аялауға және оларға қамқор болуға армандаймыз. Табиғатты аялауға армандаймыз. Жағдаяттардан қорықпауға және шешім қабылдауға армандаймыз. Сәтсіздікті мойымауға армандаймыз. Гимназист атағына лайық болуға армандаймыз. Мектеп гимназия жалпы білім беретін мектептің жаңа үлгісі және үздіксіз білім беру жүйесінің басты буыны ретінде шәкірттерге тереңде тиянақты білім мен ұлттық тәлім тәрбие беру жолында үлкен ізденіспен еңбек етуде. Жүйелі жұмыс істеу әрине тізгінді бекем ұстаған басшыға да байланысты. Ендеше сөз Баймырза Беспаева атындағы мектеп гимназияның директоры Сыздықова Гүлнар Құрманәліқызына беріледі. Қошеметтеріңіз. Құрметті ұстаздар, құрметті оқушылар, қадірлі қонақтар. Бүгін міне 2018 жылы 21 маусым күні 423 қаулыға сәйкес біздің мектебіміз гимназия мектебі статусын алған болатын. Содан бері биыл 4-ші жылы біз осы күнді атап өтудеміз. Және де алдарыңызда қазір ғана өздерінің жобаларын, өздерінің арнауларын сіздерге паш еткізген оқушыларымыз қаншама. Осындай гимназия сыныбының білімді де білікті оқушыларымыз әрдайым арта берсін. Құрметті оқушылар, бүгінгі мереке құтты болсын дей келе, сіздерге шын жүректен денсаулықтарыңызға мықтылық, отбасыларыңызға амандық. Алдыңғы уақытта сіздер өз білімдерін шыңдайды деп, яғни мектебіміздің статусына сай оқушылар болады деген кепіл сенемін. Және де сіздердің алдарыңызға бүгін келіп отырған қонақтарымыздың өзінің сый-сияпаты бар. Кеше ғана
мектебіміздің, ауылымыздың кәсіпкері Амалбаев Ержан мен Амалбаевтар отбасынан келген апамыздың сіздерге әкеліп отырған сый-сияпатын ортаға әкелуге рұқсат етіңіздер. Апа, сізді ортаға шақырамын. Мектеп ұжымы, бүлдіршіндер айналайын, ақылды азаматтар, азаматшалар тәрбиелеп жатыр екен. Өркендерің өсін, өмірлерің ұзақ болсын. Сендер осы мектепті аялай біліп, осылай нағып атқанда біз де қарап отырмаймыз. Айтатын сөзін ұмытып қалдым, не айтып отырмын? Айналайды. Біз де сендердің осы жақсылықтарымен қалмаймыз. Жақсылығымызды біз де сендерге істей береміз. Сендер де осы ауылдың небір жақсы азаматтары шығып жатыр, өсіп. Әр арада телевизорға да шығып жатыр. Мектептің, осы облыстың 5 мектебі болса жақсы, біреусі осы Бесбаев мектебі деп. Соны аялай жақсылап күтіп ала беріңіздер. Айналай мынау. Өкілің өсін, өмірің ұзақ болсын. Қошемет білдіріп отырыңыздар. Яғни балалар, бүгінгі апамыздың келіп отырған мектепке деген сыйы осы гимназия күніне орай мектебімізге 10 домбыра сыйлап отыр. Үлкен алғысымыз шексіз апа, үлкен рахмет сіздерге. Алла разы болсын. Мектебіміздің оқушылары осы домбырашылар қатарына қосылып, мектебіміздің жақсы атағын шығаруда өз үлестерін қосып, және де жетекшісі Айжан Жаңабаева әпкеміз өз күшін бар, күшін салады дейміз. Рахмет апа. Жақсы, рахмет. Жақсы, рахмет. Зерегүл атамыздың ақ тілегі қабыл болсын деп келеді. Келесі сөз кезегі мектебіміздің түлегі облыстық мәслихат депутаты Төлебеков Бекжан Маратұлына беріледі. Қошеметтеріңіз. Рахмет. Құрметті мұғалімдер, оқушылар, сіздерді осы бүгінгі гимназия күнімен, мейрамдарыңызбен құттықтаймын. Барлықтарыңыздың отбасыңызға қуаныш, бақыт болсын. Әрқашанда осындай қуанышты сәттерде кездесе берейік. Мен де осы мектепте бітіріп, кезінде осы жерде концерт тамашалап, осы мектепте білімді шыңдап, осы мектепте оқып бітірген осы мектепті. Аллаға шүкір, мен үлкен жетістіктерге жетіп жатырмын. Сендер де осы алдағы болашағымызсыңдар. Болашақта әр саланың маманы болыңдар. Класстарын көріп жатырмын. Робототехника бар. Қазір заманауи, соны жақсылап оқыңдар. Ағылшын тілінде жақсы меңгеріп алыңдар. Қазір заманда ол керек болады. Болашақта ұстанымдарынан қайтпаңдар. Сендерге бар жақсылық тілеймін. Білімді болыңдар, ақылды болыңдар. Еліміз дамып, көркейе берсін. Рахмет. Келесі сөз кезегі Ақбұлма ауылы әкім аппаратының бас маманы Тұмақбаев Еркін Жақсылығұлына беріледі. Қошеметтеріңіз. Құрметті мектеп ұжымы, осы үлкен ұжымды басқарып отқан Гүлнар Құрманалиевна, келген қонақтар, оқушылар, сіздерді бұл гимназия күнімен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға береке, еліміздің беделді азаматы болуына тілектеспін. Бастауыш сыныптарынан бастап өткізілетін Ақбота интеллектуалды ойыны, кенгуру, ең жоғары сыныптардағы ғылыми жобалар, пән олимпиадалар, түрлі конкурстар, аудандық деңгейде, облыстық, республикалық, тіпті халықаралық деңгейде тек қана үздіктердің үздігі, жақсылардың жақсысы болыңдар. Түнгі мезгілде аспанға қарағанда жұлдыздың жанған өте керемет көрініс.
сіздердің әрқайсыңыз әрқашанда жұлдызды жауынға ие болыңыздар. Мектеп ұжымына, Гүлнар Құрманалиевна бастаған ұжымға осындай оқушыларды жетістікке жеткізген мұғалімдерге шығармашылық табыс тілеймін. Оқушыларға жеңісті күндеріңіз көп болсын. Сонымен қатар бүгінгі өткізіліп жатқан іс-шара өте жоғары деңгейде деп санаймын. Сахнаның безендірілуі, жүргізушілердің бүгінгі күнгі талабына сәйкес үш тілде сөйлегендері, сонымен қатар жаңа 5-ші кластың қызы Айгерім деп, 6-ші кластың қызы есімі Балауса деді, 7-ші класс Сымбат деді, енді есіме сақтаған әйтеуір. Жаңағы Гүлназ 7-ші кластың сыныбы, 16-да 2 оқушы өзім таныстырған жоқ еді, аттарын не алмадым, есіме сақтамадым. Бүгінгі осындай жобаларын қорғағандарын бұл өте жақсы, өте тамаша. Мектеп директоры отыр, сіздерге таныс емес, мынадай үлкен кісілер отыр. Қысылмай ойларын айтқандарын өте жақсы жетістік. Сіздерге осы ұстанымдан қайтпай жобаларға қатысып, жоғары биіктерге жеңіп, сонымен қатар мен бір ұсынысым бар еді, мынау дебат, пікір сайыс деген үйірмес бар, соған қатыссаңдар ойларыңды нақты айтып, түрлі ізденістерге салып, бүгінгі білімдеріңізді одан ары дамытар едіңіздер деп ойлаймын. Рахмет, барлығы жақсы күндеріңіз жолы. Өз ақтіліктерін білдірген қонақтарымызға қошемет білдіріп қойыңыздар. Биылғы 2021-2022 оқу жылын біздің мектебіміз үшін жеңіспен басталды. Осыған орай гимназия сыныптарының белсенділері мен олимпиада жеңімпаздарын марапаттап өтсек. Баймырза Беспаев атындағы мектеп гимназияда өз мектебін аудан, облыс, республика көлемінде танытуда үлестерін қосып жүрген білімді де дарынды, өнерлі де талантты, бәсекеге қабілетті шәкіртіміз Қуатбек Мерей марапатталады. Қошеметтілер болыңыздар. Дәл осындай мәтінмен Орган Інжу марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Жылқышан Ұлдана марапатталады. Қошеметтілер отырыңыздар. Дәл осындай мәтінмен Раис Абдуали марапатталады. Оқушыларымызға қошемет білдіріп отырыңыздар. Дәл осындай мәтінмен Ыбырай Гаухар марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Қонар Беколжас марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Үсен Тәңірберген марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Сайдықұл Айдана марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Сайфи Аида марапатталады. Оқушыларға қошемет білдіріп отырыңыздар. Дәл осындай мәтінмен Тазабек Ерқанат марапатталады. Баймырза Беспаев атындағы мектеп гимназияда ұйымдастырылған барлық байқауларға үздіксіз белсене қатысып, озық ойлы білімі, таланты мен ізденімпаздығымен ерекшеленгені үшін Дүйсен Айару марапатталады.
Дәл осындай мәтінмен Сағындық Олжан марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Қонар Жанат марапатталады. Келесі құттықтау үшін бүгінгі кешіміздің құрметті қонақтарына берейік. Баймырза Беспаев атындағы мектеп гимназияда ұйымдастырылған барлық байқауларға үздіксіз белсене қатысып, озық ойлы білімімен, талантымен, ізденімпаздығымен ерекшеленгені үшін Қалмағанбет Санжар марапатталады. Оқушыларымызға қошемет білдіріп отырыңыздар. Дәл осындай мәтінмен Әлімхан Нұрали марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Дүйсен Жәмиля марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Әмірбек Санжар марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Құдайбергенова Кәусар марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Шүкеттай Балнұр марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Бейсенбай Әділет марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Тұрғынбек Аяла марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Маратбек Лясмин марапатталады. Келесі марапаттау рәсімін облыстық мәслихат депутаты Егжан ағамызға береміз. Баймырза Беспаев атындағы мектеп гимназияда ұйымдастырылған барлық байқауларға үздіксіз белсене қатысып, озық ойлы білімі, таланты мен ізденімпаздығымен ерекшеленгені үшін Жақсылық Мәди марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Өмірзақ Бегасыл марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Асан Нұрсұлтан марапатталды. Қошемет білдіріп отырыңыздар оқушыларымызға. Дәл осындай мәтінмен Ерлан Мансұр марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Насырхан Сұлтан марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Қожали Жұлдыз марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Маратбек Тәслим марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Тазабек Еркежан марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Құнанов Ердәулет марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Дунбаев Дидар марапатталады.
Дәл осындай мәтінмен Баку Ақмажан. Дәл осындай мәтінмен Ерназар Ғазиза марапатталады. Ендігі кезекте марапаттау рәсімін Ақбұлым ауылы әкімі аппаратының бас маманы Қияқбаев Еркін ағамызға береміз. Баймырза Бесбаев атындағы мектеп гимназияда ұйымдастырылған барлық байқауларға үздіксіз белсене қатысып, озық ойлы білімі, таланты мен ізденімпаздығы мен ерекшеленгені үшін Сансызбай Еділ марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Исмағұл Ердәулет марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Түгелбай Бибігүл марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Аға Сердар Гүлназ марапатталады. Дәл осындай мәтінмен Қуатбекова Альбина марапатталады. Жоба тақырыбы қорғау барысында ең алғашқы қорғаған 5-ші А сынып оқушысы Амантай Гүлнұр марапатталады. Жақсы, барлық оқушыларды бүгінгі марапаттарымен шын жүректен құттықтаймыз. Үздік сынып деген бізде номинация бар. Биылғы осы номинацияны жеңіп алған ең үздік номинациясымен 7-ші А сынып оқушылары марапатталады. Сынып жетекшісі Қожауова Умирапки. Келіңіздер сахна төрінде. Марапаттарыңыз құтты болсын. Айта кетер жағдайымыз бар. Осы жыл бойы 7-ші А сынып өзінің білімімен, шығармашылығымен ерекшеленіп, мына жолдама көне Тараз кесенесіне жолдама алып отыр. Бұл жаңағы ақысыз жолдама, демалып бір күн саяхат жасайтын болады. Для тебя и меня. Благодарим сердечно своих учителей. И нет на свете лучше гимназии моей. Education is the key of life, and getting stabbed with a knife. Education will lead you to great heights, and not to everybody fights. Education will help you excel, not lead to your country excel. Баймырза Бесбаев атындағы мектеп гимназияның гимні орындайтындар 6-шы А сынып білім алушылары Төлебаев Алихан мен Ерлан Жанел. Қабыл алыңыздар. Самалышқан көбім мені, тәрбиеме
білімнің кені гимназия менің самғап ұшқан көбім менің тәрбиемен тәлім берген ұстазым айылым менің үмітімде ақтай сені шашқан шуағым өрде бұлағым ұшқан көңілсіз гимназия білсем тілегім арман жүрегім мектебін сен алтын ұям гимназия гимназия менің сағынатамыз біз сені гимназия менің беретін білімнің кені гимназия менің самғап ұшқан көбім менің тәрбиемен тәлім берген ұстазым айылым менің үмітімді ақтай сені ұстазым айылым менің үмітімді ақтай сені Бүгінгі кешіміз өз мәресіне жетті. Құрметті қонақтар, ұстаздар, білім алушылар. Гимназия күніне орай ұйымдастырылған салтанатты жиынымызды жабық деп жариялаймыз. Уважаемые гости, учителя, обучающиеся, торжественное собрание, организованное в честь Дня Геннадия, объявляем закрытым. Dear guest teachers and students, we sincerely congratulate you with Day of Gymnasium and declare closing our solemn meeting dedicated to the Gymnasium Day. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар. Goodbye.